Израиль армиясы Ливандағы Хезболла ұйымының әскери нысандарына тағы соққы жасады. Бұл бүргіндегі екінші соққы. Израиль әскери әуе күштері шамамен 100 ұшыру қондырғысымен қосымша қару-жарақ сақталған қоймаларын жарып жіберді. Ливан мемлекеттік ақпарат агенттігінің мәліметі бойынша бомбалау Гринвич уақытымен 18:00-де болған. Оңтүстік Ливанға 52-ден астам соққы жасалған. Естеріңізде болса, бұған дейін Ливанда пейджерлермен басқа да техника жаппай жарылған еді. Бұл жағдай жарылыстан кейінгі Израильдің екінші соққысы.